Ертең ауылдағылар айтатын болды: «Түрмеге жатып шыққан бақа, түрмешік бақа», — деп. Кезінде ата бабаларымыз өстіп жазықсыздан жазықсыз қамалған екен, өлең жазған екен ғой. Енді түсініп отырмын. Мен де өлең жазамын, қазір көресіңдер. «Құтырған қатындар» деген жазамын сендер туралы. Ой, қойшы, айналайын. Сенің Максимың на стенаға «Здесь был баха» деп жазған ғой. Неменелеріңе мәзсіңдер, а? Айдаладағы бір қатынның сөзіне еріп, тыныш жүрген ауылдағы келген қай қайдағы жоқ балаға қай қайдағы жоқ емессің, бір балаға, тәртіпті балаға келіп, «Сіз менің тағдырыма жазылған екенсіз», маған тие ақша келсіңдер да. Самал ханым и Тәуке барып тоқтатыңыз. Сіз больницаға барыңыз, емдетіңіз миыңызды. Бақыт мырза, сіз олай артық кетпеңіз. Мен нумеролог ретінде айтайын, иә? Е, қойшы, нөмеролог пөмеролог, нумеролог емессің сен, қыртологсың. А, ана аузыңдағы обезболың кетіп, тілің шығайын депті сенің, ә? Кетті, кетірдіңдер, нервімді кетірдіңдер, бәрін кетірдіңдер.